Еліміздің құқық қорғау органдарында Integrity Check деп аталатын пилоттық жоба қолға алынды. Integrity Check дегенімізді бір сөзбен адалдықты тексеру деп айтуға болады. Бұл тәжірибе ең алғаш рет 1994 жылы Америка Құрама Штаттарының полициясында, 1996 жылы Австралияда, кейін Ұлыбритания және басқа да Еуропа мемлекеттерінде кеңінен қолданылды. Қазір осы пилоттық жоба аясында Астана, Алматы, Қарағанды, Павлодар өңірлерінің және Жетісу облысының полиция қызметкерлері тексеруден өтті. Осы жылдың қаңтар айынан бастап ішкі істер органдарының қызметкерлерін Integrity Check, яғни адалдыққа тексеру пилот жобасы іске қосылды. Оның мақсаты қызметкерлерге сыбайлас жемқорлыққа қарсы иммунитетті қалыптастыру, полиция жұмысының ашықтығын қамтамасыз ету. Ең алдымен тексеруден күнделікті халықпен тығыз байланыстағы қызметкерлер өтті. Бұлар патрульдік және ювеналдық полиция, көші-қон қызметі, участковық полиция пункттарын модульдік және стационарлық бекеттердің фронт офистер мен кезекші бөлімдердің қызметкерлері. Бастапқы кезеңде азаматтармен қарым-қатынас құру, олардың өтініштеріне жедел әрекет ету қабілеті тексерілді. Сондай-ақ олардың нысандық киімі, материалды техникалық жабдықталуы, қызметтік планшеттер мен бейнетіркегіштерді, автокөліктерді мақсатты пайдалану бағаланды. Бұл Астанадағы халыққа қызмет көрсету орталықтарының бірі. Мұнда полиция қызметкерлері де жұмыс істейді. Олар көші-қон мәселесі бойынша қызмет көрсетеді. Integrity Check жобасының негізгі ерекшелігі полиция қызметкерлері оларды кімнің және қалай тексеретінін білмейді. Мысалы, қазір біз жүрген халыққа қызмет көрсету орталығында ондаған адам жүр. Кез келген азамат полиция қызметкеріне келіп, мысалы, осыны тексеруі мүмкін. Осы полиция қызметкерлері арасында Integrity Check жобасының жүріп жатқан жайында хабардарсыз ба? Сізге былай деп жауап берер едім бұл сұрағыңызға. Жалпы біз полиция қызметкерлері үнемі бақылаудамыз, халықтың бақылауындамыз. Әрине, егер де бізге келіп және тексеру жүргізіп жатса, күніне 100-ге таман 200-ге жуық адамдарды, азаматтарды қабылдаймыз, құжаттандырамыз. Соның ішінде келіп жаңағы тексеріс болған жағдайда біз оны білмеуіміз де мүмкін. Себебі біз халыққа заң аясында сыпайы түрде жауап беруге тырысамыз. Әркез адал қызмет ететін адамның мұндай сыннан сүрінбей өтері анық. Орталықтағы мамандардың көбі өзіне сенімді екенін байқадық. Кешірсем, мысалы, пара ұсынғандан кейін сондай сәттер болды ма? Ондай сәтте әзірге өзім жұмыс бабында кездескен жоқ. Яғни ол ондай сәтпен жолыққан жоқпын. Бірақ естуім бойынша болады деп естідім. Бірақ ол заң аясында қарсылық тартамыз ондай болғанбыз. Құқық қорғаушылар қоғамды жегіқұрттай жеп жатқан жемқорлықпен жең түре күресуде. Саланы цифрландыру көрсеткіші қазір 90%-дан асты. Патрульдік тексеріске шығатын әрбір полиция қызметкері осындай видео жетон тағып жүреді. Бұл видео жетондарды қызметкерлер өздері өшіре алмайды, иә? Өшсе, ол тек қана батарейдің қуатына аз болғанда өшеді. Бұрынғы ескі видео жетондарға қарағанда жаңа видео жетондар жалпы техникалық мүмкіндіктері анағұрлым жоғары, да? Мобильдік регистратор болып саналады, телефон сияқты қолдана береді, келе эфирде тұрады, өшпейді. Өздерінің достықтары жоқ. Онлайн режимде видео жүргізіледі. Видео ол деген біздің серверге райондық, облыстық, республикалық деңгейдегі серверге жазылып тұрады. Және оны сөндіру мүмкін емес. Сонымен қатар GPS трекерлерін өшіріп, я болмаса оны нұқсан келтіріп істей алмайсың. Надо будет оплатить, потому что сейчас извещение передается по городу Караганды. Борышкер ОП проводится. В связи с этим надо будет все штрафы оплатить, потому что по базе Integrity все это пробивается. Все, все, понял, братан. Не, братан, не надо было. Да еду, братан. Это уголовный проступок. За это, сам понимаешь, уголовная ответственность. Все, все, брат, я тебя услышал. Выйдите, пожалуйста. Я же тебя, братан, предупреждаю, это уголовный проступок. Вот, твой командир, вот перед ним стоишь. Я тебя предупредил. Кигизя, замотар, мсала. Мәселені тезірек шешейік, я болмаса енді жасыратын еш нәрсесі жоқ, кейде парасын жатады. Осындай жағдайлардың бәрі жазылып қалады ғой, мысалы бұл азаматтарға да ескерту. Әрине ол жазылады, сонымен қатар біздің қызметкерлер оны ескертеді азаматтарды.
олардың заңға қайшы әрекеттеріне. Содан кейін шара қолданып, адам түсінбесе, әрине ол өзіміз қауіпсіздік басқармасына шағырдадық, хабарланып, әрине. Сонымен тиісті шаралар қолданып. Сондықтан азаматтарға айтарымыз, полиция қызметкерлерімен кездескен болсаңыз, мәселені тезірек шешейік, я болмаса пара берейік деген сияқты, сондай ұсыныс болмауы тиіс, неге десеңіз, бұл заңмен қудаланады. Әрине. Мына видеода азаматтардың бірі пара ұсынуда. Егер түзету мекемесіне телефон алып өтуге рұқсат берсе, 50 мың теңге береміз деп үгіттеген. Егер жоба басында қызметтік міндеттеріне немқұрайлы қараудың санаулы жағдайлары орын алса, қазір қызметкерлер өзінің жұмысына жауапты қарауға, азаматтарға дұрыс және сыпайы жауап беруге тырысуда. Халықпен келе жұмыс істейміз. Сонымен енді осы біздің қызметіміз көпшілікте бақылауда тұрады. Осы бейне тіркегіштер соған көмектесет, интегрити чек деген сондай тексерістер өткізіп жатыр. Соның енді жақсы нәтижелер бар. Қазіргі таңда енді біздің жемқорлыққа қарсы әрекеттер көп. Соған енді біз ең бірінші бастама болып жатыр. Өте жақсы жоба деп ойлаймын. Еліміздегі барлық полиция бөлімдері мен басқармаларында осындай фронт кеңселері жұмыс жасайды. Оның мақсаты жалпы халыққа сапалы қызмет көрсету. Қазір біз жүрген Есіл аудандық полиция басқармасындағы бұл фронт кеңсе 2021 жылы ашылған. Таңертең сағат 8:30-нан кешкі сағат 6:30-ға дейін жұмыс істейді. Яғни азаматтар келіп, осында өздерінің яғни мәселелерін шешеді. Қазір біз осы полиция қызметкерлеріне фронт офистағы 1-2 сұрақ қойсақ. Сәлеметсіз бе, кешіріңіз. Сіз бір минут уақытыңызды алсақ, қазір полиция қызметкерлерінің жалпы жұмысқа адалдығын, парасаттылығын, яғни қаншалықты азаматтарға сапалы қызмет көрсете алатындығын тексеру жүргізіп жатыр. Сіз осы жайында хабардарсыз ба? Біздің ең алғашқы міндетіміз халыққа сапалы, адал қызмет атқару болып саналады. Және мұндай тексерістерден жеке өз басыма жауап бере аламын, ешбірінен қорықпаймын. Және бізге берілген міндеттерді тиісінше халыққа сапалы, адал қызмет атқару отырып, өз қызметімізді сыналамыз. Бұл бастама бұқара тарапынан да қолдау тауып отыр. Негізінен дұрыс деп ойлаймын, осында тексерістер жүргізіліп жатқан біріншіден ол полиция қызметкерлерінің адамға деген қалай жұмыс жасайтын сапасын және қалай адалдыққа жұмыс жасайтын сапасын көрсетеді деп ойлаймын. Интегричек іс-шарасының нәтижесі бойынша қызметтік тексеру жүргізіліп, кемшіліктерге жол берген қызметкерлер тәртіпке, жауапкершілікке тартылды. Біздің басты міндетіміз кемшіліктерді анықтау және осыған ұқсас фактілердің орын алуын жол бермеу. Бұл жұмыс жеке құрамды тәртіпке келтіреді және де жоғары профилактикалық әсерге ие. Әзірге сынынан сүрінген полиция қызметкерлеріне қатаң жаза қолданылып жатқан жоқ, бірақ пара алуға ұмтылған, ауыр қылмысты жасырып қалуға тырысқандар қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Integrity Check жобасы барлық өңірлерде сыналады, ешбір аймақ тыс қалмайды. Құқық бұзушылықтың алдын алып, қылмысты ашуда кеңінен пайдаланылатын сергек камералары, қорғау жүйесі, бейне жұтондар, басқа да бейне камералардан алынған видеоларда тек полицияның әрекетімен мінез құлқы ғана емес, сонымен қатар сізбен біздің де іс-әрекетіміздің көрінетінін естен шығармағанымыз жөн. Жалпы заңды айналып өтуге тырысу, полицияның заңды талабын орындамау, я болмаса басқа да жеңіл жолмен шешуге ұмтылу, бұл құқық бұзушылық екенін ұмытпағанымыз жөн. Айтпақша, Integrity Check жобасын кез келген компанияға енгізуге болады. Қазіргі таңда сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі осы жобаны кеңінен енгізуде. Ішкі істер министрлігі де Integrity Check пилоттық жобасына айрықша көңіл бөліп отыр. Себебі түпкі мақсат халыққа сапалы қызмет көрсету.